Aksay qalasında жаңа өрт сөндүрүү бөлүмү ашылды. Өңірге жумуш сапарымен келген Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар вице-министрі Мереке Пшембаев та бұл стратегиялық маңызды нысанның ашылуына қатысты. Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар вице-министрі Мереке Пшембаев облыс әкімі Нариман Төреғалиевпен бірге жаңа нысанның ашылуына қатысты. Сала қызметінің маңызы артқанын алға тартқан Пшембаев қажетті жабдықтауға аса мән берілуі керек деді. Төтенше жағдайларды жоюға дайын болудың негізгі көрсеткіштерінің бірі бұл тиісті инфрақұрылымның күшеюі мен дамуы материалдық қарақаттанудың жақсару екені белгілі. Бұл бағытта үкімет тарапынан жан-жақты қолдау жасалып, жергілікті әкімдіктер көмектерінен аямай зор ықпал көрсетіп жатыр. Жылдан жылға сайын құтқарушы мамандары ең қауіпті және қажетті болып келеді. Ақсайдағы жаңа өрт сөндіру бөлімі тәуелсіздік жылдарында алғаш рет ашылып отыр. Облыс әкімі өз сөзінде өрт сөндірушілерді материалдық жабдықпен қамтамасыз етуді жақсарту үшін қабылданып жатқан басқа да жұмыстар туралы айтып өтті. Жаңа өрт сөндіру бөлімінің ашылуы өңірдегі құтқарушылар санын 66 қызметкерге ұлғайтып, Ақсай қаласындағы болуы ықтимал апаттардың алдын алу мен олармен күресуге мүмкіндік береді. Биылдың өзінде 2 миллиардқа жуық қаражатқа 10 бірлік техника мен 79 құрал жабдықтар сатып алынды. Оған қоса жергілікті бюджет есебінен 2 өрт сөндіру бөлімінің жобасын дайындап 4 жоба жасақталуда. Ал өрт сөндірушілердің өзі аталған объектінің стратегиялық маңызына тоқталды. Бұл жерде бұрыннан болған бір өрт сөндіру бөлімі мен бір өрт сөндіру бекетінің жағдайы, яғни күшін арттыру үшін жаңадан мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі салынып отыр. Бұл тек қана өрт сөндіру емес, бұл авария құтқару жұмыстары, су тасқыны кезінде, қыс мезгілінде, жаз мезгілінде және де өнеркәсіптік объектілерде апаттардың жою мақсатында салған мамандарға өрт сөндіру бекеті. Төтенше жағдайлар вице-министрі мен облыс басшысы Бөрлі ауданы Қызылтал ауылында тасқын сулардан қорғау бойынша инженерлік желілер құрылысының барысын тексерді. Қазіргі ахуал барлық төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша кешенді шаралар қабылдауды көрсетеді. Мөлдір Садырғалиева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы.